On me like a nigga Super Saiyan. Hey, 10, 11, 13. I don't fuck with 12 and they don't fuck with me. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, как всегда, Диконайт. Бүгін біз Free Fire ойынын қайтадан ойнайтын боламыз. Иә, жалпы видеоның сипаттамасын, видеоның тақырыбынан да біліп тұрған шығарсыздар. Бүгін мен сіздерді осындай олд аккаунтыммен таныстыратын боламын. Ал ендеше видеоға кеттік. Ең алдымен персонажға келетін болсақ, Кронос, міне, прокачка жасалмаған, связьдан әрең толтырдым, енді Вуконг толтырып жатырмын. Хаято. Everything for the family. Хаятода екіншісі де, біріншісі де бар, толық максимальный уровень істелген. Let's warm up. Келлиден біреу бар. I'm going for gold. Мына екіншісін кейін толтыруым керек. Let's warm up. Ал мына біріншісін өздеріңіз, как всегда, білесіздер, бұл да максимальный уровень. Keep following the evidence. Міне, Эврикада бар. Көтің шошып па, ешек бас? Бұл левел 5. Бұны кейін өзім толтыруым керек. Agora o bicho vai pegar. Алок, міне, бұл да левел 5. We all deserve the truth. Моко бар. Моко осындай. Киімдердің бәрі негізі скачать етілген, просто киімлеп алған. Бұл да максимальный уровень. Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy. Тацуя да бар. Осы обновлениеде шыққанын білесіздер. Бұл левел 5, білесіздер. Көріп тұрсыздар. You do what you have to. Міне, Эндрю Дюн. Эндрю Дюн. Бұл да біріншісі бар. Anger is a useful tool. Мынадан да біреуін тағы No crime, no problem. толтыруым керек. Антонио бар. Антонио қазір өзгеріп кеткен. Жақсы адам боламын деп шешкен ғой. Левел 4 бұл. Міне, Максим. Бұл да левел 4. Міне, Скайлер. Бұл да левел. А, бұл левел 2. Міне. Уна Прими. Болды. Складқа келетін болсақ. Складқа келетін болсақ. Мынандай, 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 мынандай бәрі бар. Мына нелерден мынандай, мынандай бар. Мынау ашық тұрған күшті екен. Мынадан мынандай, мынандай, мынандай бар. Осыны бүйтіп бетін ашып қояйық. И очкиін кигізіп қояйық. Или очки кимей ақ қояйықшы. Киімдерден, міне, көріп тұрсыздар, мынандай бар, мынандай. Міне, әртүрлі цветтер қалауға болады. Бірақ осы біріншісі нормально. Шалбарлардан, міне, мынандай, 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 мынандай. Әртүрлісі бар, бірақ маған осы ұнайды. Білесіздер. Мынау бар, мынау бар, мынау бар, мынау, мынау бар. Прочее. Үш камень. Мынандай, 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 мынандай. Білесіздер оның бәрін. Музыкадан ол керек емес. Ава, міне. Аватарка. Транспорттан скин жоқ. Эмоциядан біреу ақ бар. Алдағы уақытта бұны күшейтіп, бытшын шығаратын боламын. А, айтпақшы, достар. Менің өткендегі жаңағыдан аккаунтым бар емес па? Оны бір адамға, короче, сатып жібердім мен. Бір там 5000 теңгедей шықты. Ішінде эмоциялар толып тұр еді. И енді анау құртпаса болды. Коллекция. Коллекциядан сумкалар, міне, мынандай, мынандай, мынандай. Лутбокс мынандай, мынандай, мындай, мынандай. Қалай айтсам болады? А, парашют. Мынандай, мынандай, мынандай. Алар бар. Доскадан мынандай бар, мынандай бар, мынандай бар. Осыны кигізіп қояйық. Одежданы жаңа көрдіңіздер. Вот. Питомецтен мысық бар, пандабек бар. Болды. Мына жақта негізі сокол болу керек еді менде просто ше. Просто мен толтыра алмай, ала алмай қалдым. Міне олд аккаунт. Арсенал. Душа звезды бар МК-дан. АК-дан мынау бар, мынау бар. Солистті қойып қояйын. Фамас на стиле бар. Ауықтан өзіңіз білесіздер. Поподан мынандай бар, мынандай бар. Мына брейн, мынаны осыны кигізіп қояйықшы, мынау мықты ғой. Міне мынау бар. Мынау бар. Ойбай. Вот осы бар. Снайперкелерден мынандай бар. Соколочный деген не бар. Пистолеттерден түк скин жоқ. Ближний бой. Ближний бойдан, как всегда, осындай. Кулактан түк жоқ. Алдағы уақытта, как всегда, не істейтін боламын. Күшейтемін. Стена. Стенадан мынандай бар. Другое. Міне осы бар. Просто тұра берсінші. Тағы не айтсам болады? Жалпы тағы болды, осы нелер бар. Мынадан кіретін болсақ түк жоқ бұда. Джекпот. Жалпы міне осылай видеоға лайк басамыз және тіркелеміз. Сіздермен бірге болған, как всегда, мен Жан Рефер YouTube арнасы. Сау болыңыздар!